最初に落としちゃう。Гүлшехра, ерте таңнан тұрып, шаңырақ ағзаларың мен біргетте көп шай ішіп отырғанға не жетсін? Хақиқатында да, шаңырақ ағзаларың менен дастырхан тарапында ерте таңда сәубетлесіп, сол шай ішкеннің зауқы өз алдына. Әлбетте, ерте таңнан тұрып алып, бүгінгі күнгі алдыға қойған мәселелерді біргелікте ойласып, әмін жұмыстарға атланады. Келін, көп салы телетамаша көйлерімізден күттіріп қоймай, сәлемдесіп алсақ, ассалауму алейкум, Қарақалпақстан көрсетуінің ықыласпентлері. Ассалауму алейкум, қадырдаулар. Тыншылықта ағарып атқан аппақ таңға шүкірлер айтып, бүгінде сіздің пайызлы шаңырағыңызда мейман болу несіп етті. Әлбетте, әзіздер, бүгінгі таңда алдыға қойған тілектеріңіз, ниетлеріңіздің бәршесі орылансын деген жақсы тілектеміз. Әлбетте, шүкіршілік бұл жақсы. Хақиқатында да, шүкіршілік бұл инсанға қанат бағышлайды. Шүкіршілік етіп жасау арқалы өмірдің татлы демлерін сезінуіміз мүмкін. Міне сондықтан да біз көрсетуімізді шайыр Рауаж Отарбаевтың қалеміне тиесілі болған қосы қатарларыменен бастап алмақшымыз. Тұрмыстың таусылмас ісі мол. Байлыққа көз тоймас, жетпес қол. Ашылса гүл ғунша оң һәм сол шүкірлік айтыңлар адамлар. Ұл қыздың шат болып күлгені, алдыңда аман сау жүргені, бақыт қой, зейні ілгені, шүкірлік айтыңлар адамлар. Кеше ғана жақсы қарар қабыл етілді. Хабарыңыз бар Гүлшехра. Әжінияз Қосыбай ұлының туылғанлығының 200 жылдығын белгілеу ақында Өзбекстан Республикасы президентінің қарары қабыл етілді. Хақиқатында да бұл халқымыз үшін бір үлкен жақсы жаңалық болды деп айта аламыз. Соның менен бүгін біз театр жаңалығы хақында да халқымызға жеткермекшіміз. Яғни 17 июль күні сағат 19:00-де бүгін Қарақалпақ мемлекеттік жас тамашагөйлер театрында Байжан Ұзақов шығармасы тикарында Марс Нұраддинов тарапынан сахналастырылған Дәуір дәрті спектаклінің премьерасы болып өтеді. Тамашагөйлерімізді премьераға мұрат етіп қаламыз. Әлбетте, премьераға мұрат етеміз, һәм халқымыз жақсы біледі, театрда қойылған спектакльлер, сахнада қойылған спектакльлерден әлбетте рухи азық алады халқымыз. Дұрысында да, міне сол халқымызға мәнәуи азық бағышлауда актер, актриса, режиссерлар менен бір қатарда сол сахна артында тұрып қызмет етуші сол театрдың пидайы жанкүйерлері бар. Олар хақында тайырланған сюжетке біз нәубетті берсек. Мархамат, біргелікте тамаша етеміз. Театр мәдениет ұшағы саналады. Бұл дәргайдың ұлылығы сөнчелі. Инсаниаттың жан дүниясын жақтыландырып, рухи санаңды азықландырады. Сонлықтан да біз бұл орынға үйірсекпіз. Халқымыздың бибаха мираслары менен мүлле келбеті негізінде дөретілген шығармалар тикарында сахналастырылған спектакльдерді. Сахналық көріністерді тамаша ете отырып, өзіміз үшін зәрлі болған тұрмыслық кеңеслерді де аламыз. Негізінде сол сахналық спектакльдің сәтлі шығуында дөретушілік топардың жәмілесіп жұмыс алып баруы оғада әхметлі. Актер менен режиссер, композитор менен хореограф, художниклер менен шырақшылардың атқаратуын уазипалары әмеге анық. Солар қатарында театр үшін сахна артында тұрып жан күйдіруші кәсіп иелері де бар. Грим ұсталары менен бутафорлар, костюмерлер менен тігушілер. Біз Қарақалпақ мемлекеттік жас тамашагөйлер театрының тігушілік ұстаханасы менен арнаулы костюмлер сақланатын орынға келдік. Бұл жерде алып барылып отырған жұмыслар менен танысып, кәсіп бидайлары менен сөйбетлесуге әрекет еттік. Әрбір сахналық шығарма, яғни спектакль үшін костюмдер өз алдына арналып тігіледі. Ерте дәуірдегі тарихи шақсылар келбетін сәулелендіруде костюмдер оғада әхметлі болып, оның үшін кезлеме таңлау, эскизлер сызу, пішіп тігудің де өзіне тән машақатлары бар. Ал ерте қаһармандарының киімдерін тігуде біздер менен біргелікте бутафор ұсталары да теңдей минет етеді, дейді 30 жылға жуық бұл орында қызмет атқарып кетірген тігуші. Бұл театрға 1995 жылы кіріп келдім. Сонан бері тігу цехында істеймін. Қазір 29 жыл болды. Құдайға шүкір, коллективім жақсы.
Менің бұл кәсіпті жақсы көргенім олма, мына спектакльдерге, әр бір спектакльге, әр бір қаһарманына киім тігеміз, һәм тапсырған уақытта сол киімдерді көріп, менетімнен дым зауқ аламын негізінде. Соң үшін шығар, басқа жерге не алмай, осы жерде істеп, өмірімнің көп, енді 29 жылы жерде өтті. Театрдың тігу цехында да жұмыс істеу аңсат емес. Себебі адамның кеуілінен шығуы да аңсат емес. Мәселен, мына жаңа жыл байрамларында сахнада да болады спектакль, өзге сапарда да болады да, екіншіге де тігіп беру керек болып қалады. Мәселен, бір қаһарманның киімін екі мәрте тігуге тура келеді. Себебі бір топар осы жерде ойналса, екінші топар районларға кетеді, дөретушілік сапарға кетеді. Соған да тігіп беруге тура кеп қалады. Сол кезде ұлыма тез шаққан-шаққан істеп беру керек. Мүмкін бір күнде, мүмкін екі сағатта бітіріп беруіміз керек. Себебі халық біздерді күтпейді. Бір спектакльдің екі топары жұмыс істеп тұру керек. Біздер тіккен киімдерімізді костюм цехі қабылдап алады, һәм актрисаларға олар береді. Ең бірінші жағдайда мен спектакльді көргенде киімі қандай болды, ітібар беремін. Қай жерінде киеміз, қай жер қолайсыз. Себебі актер мен актрисаға да қолайлық болу керек ол. Бір адамның рөлін емес, хайуанлардың рөлінде ойнайды. Домалып, аунайтын жерлері болады. Хәммесіне қолайлық жағдай беруіміз керек. Міне жақында ғана Роза Папиязова пауз өнімлер спектаклін тапсырды. Оның киімдерінде тігіп бердік. Сыртындағы макетлерінде тіктік. Ішін бірақ бутафор соқты. Жақсы қабылланды. Оның кейін Өмір Бектұрғановтың үйдегі гәп дөзге шықпасын деген спектаклін. Оның да киімдерін тіктік. Мақсатымыз актер-актрисаларымыздың сыртқы көрінісінің сұлулығына үлесімізді қосу. Тігушілік ұстаханасында таяр болған киім-кенчектерді костюмерлер қабыл етіп алып, оны таза тұтып сақлауға әрекет етеді. Әр бір спектакль үшін зәрлі болатын костюмлер арнаулы бөлмеде, белгіленген тәртіпте сақланады. Өз ісіне пұқта костюмердің де жұмысларын бақылап, өзімізді қызықтырған сұрауларға жауап алдық. Осы театрға 2003 жылы тігу цехына жұмысқа келгенмен. Тігу цехында сол Алапаменен бірге жұмыс істегенбіз. Бірге художник, костюмер, бәріміз ойласқан халда, актерлар, режиссерлар ойласқан халда материалдың гүллерін, реңін, образына түсетігін қылып, актерға ең бірінші қолайлық киіп ойнағанда, ол хайван образында болсын, болмаса адам образында болсын, үй киімі, дүз киімі, әр түрлі образларға тігілетін костюмларда соларға қолайлық жаратылу бірінші орында тұрады, себебі актер өзіне қолайлық сезбесе, өзіне ол кесентетеді рөліне. Соның үшін сол затлар біздерге түсіндіріп, художник, режиссер, бәріміз ойласып отырып, сондай затларды шешетін едік. Біздер тіккен киімдерді киіп ойнаған актер, актрисалар әуметлі тапсырылып, халыққа ұнағаннан кейін біздерде істеген жұмысларымыздан зауқ алып, әз етіп, мәс боп жүретін едік. Мен оннан кейін кеше бір екі жылдықтан бері костюм цехына басылық боп өттім. Неге біздің костюм цехта да іс барысында, мысалы, әр спектакльде әр бір актердің образына тігілген костюмларды ең бірінші тазалығына үтіклеп, сол киіп шығатын уақытына таярлап, олардың кеуілінен шығу үшін, олар халықтың кеуілінен шығу керек, барып сахнада ойнасын, дөретушілік сапарда ойнасын, халықтың кеуілінен шығу үшін біздер үлесімізді қосамыз соған оларға. Театр киелі орын. Мәйлі сахнада, яғни сахна артында тұрсаң да, өзіңе жүктелген уазипаны орындау арқылы халықтың рухи дүниесін байытудай ібратлы іске бас қосасаң. Тек арғысы кәсібіңе болған пидайлығың, жанкүйерлігің менен көптің алғысына бөленесең. Демек, біз сөз еткен кәсіп иелері, өз өнері, жауапкершілігі менен үлкен жәмәттің ағзасы сыпатында халқымыздың мәдениетін рауажландыруда аянбай қызмет атқармақта.
көркем өнерге жанып да халқымыздың арасынан шыққан талант иелерінің дүретпелері өз алдына. Хақиқатында да, міне, сондай біз мәдениет тарауының пидайыс ақында және сюжет тайырлағанбыз, яғни қалық намаларынан ілхамланып, музыка аталмыш сиқырлы әлемде өзінің таланты, тәжірибесі менен миллионлаған тамаша көйлердің, яғни ықласпентлерінің көлінен орын алған инсан ақында әжайып сюжет тайырлағанбыз, тамаша көйлердің нәзеріне ұсынамыз. Әлбетте көплеген шәкіртлердің де ұстазы. Мархамат. Саздың сиқырлы сестін жаңылатып, ләхи толғансылар менен жүрегіндегі жаңғырықты аппа қағазларға мөрлеп, өлмес намалар дөрету, қалықтың мүлле келбетін шығармаларында сәулелендіріп, олар үшін рухи азық әнәмету. Музыканың құдіреті, белгілі жырау бақсылардың лапызы, бойына ғайры тәби күш әнәметіп, саш шертуге ықласлы науқыран жігіттің талпынсы, оны музыка аталмыш әлемге жетеледі. Жан дүниясын жарытып, тұңғыш намалары дөрелді. Ана отан, тулған жер қадыры, инсаниялық пазилетлер, мехір-мухаббат сезімлерін өзінде жәмлеген музыка ырғақлары дүретіліп, бейтакрарлығы менен қалқымыздың кеулерінен терең орын алды. Музыка әлемінде айрықша таланты менен, жарқын жұлдызға айланып үлгерген тәжірибелі ұстаз, қосықшы мелодист, композитор һәм сәзенде Нұрназар Қалибеков 1957 жылы Қараөзек районы Алғабас ауыл бұқаралар жиыны аймағында туылып өскен. Бұл ауыл дүретуші инсанлардың мәкәні болғандықтан болса керек, ол сазлардың сесті менен ержетіп, атқарушылық шеберлігі әпуәйі ауыл тұрмысынан басылып қалыптасады. Әсіресе анасының ала мойнақ дутарды шертіп, қалып қосықларын кәміне келтіріп атқаруы жасылайынан құлағына сіңіп, қосық айтуға болған ықласын әбден арттырады. Ондағы ілахи талант, шебер атқарушылық өз уақытында бағаланып, бірнеше таңдаулардың жеңімпазы сипатында көзге түседі. Балалық соқпағындағы арзу ниетлері үлкен гүзарларға тұтасып, ол 1976 жылы Жапақ Шамұратов атындағы көркем өнер білім жұртына оқуға түседі. Бұл дәргай жас талант иесінің жоғары дәрежедегі білімдерді өзлестіруіне жол ашып, биік шоққыларға қарай жетелейді. 1982 жылы оқуын табысылы тамамлап, Қараөзек районындағы балалар музыка һәм көркем өнер мектебінде оқытушы болып өзінің дәстүрлі минет жолын басылайды. 1988 жылы Мұхтар Ашрафи атындағы Ташкент мемлекетлік консерваториясына оқуға кіріп, профессионал вокал көркем өнерінің техникаларын, соның менен бірге тәжірибелі ұстазларынан композицияның сырларын үйреніп, өз білімін әдеуір бекемлеуге ерседі. Міне соңынан берлі дүркін-дүркін музыкалар дөретіліп, Бибаха Ғазине сипатында халқымыздың рухи азығына айланбақта. Әкем өзі бір қонақшыл адам еді, сазендік өйенділерді үйге жинап дегендей арасында келіп
бақсылар, әмет бақсылар үйге келетін еді, Ансетбай бақсылар келетін еді. Сол тойларға барса, мысалы тойларға барса, мен ізінен қалмас едім әкемнің. Сол бақсыларды естіп, жырауларды естіп, әкем шабандоз болды, сол ат шапқанларын көріп, мінеке сол менталитеттің барлығы сол балада жемлесе ме деп ойлаймын да. Мен сал шертуді соңынан басылап қызығып басыладым деп айтсам болады. Ауылымызда бір ағамыз барады, дутары бар еді. Ажаға мына дутарын беріп тұр, мен азанға дейін шертіп беремін, азанда кеп беремін дізім, бермес еді. Сөйтіп ана дутардың түзілісін көріп алып, мынандай болады деген ғой, мына жақтан бір сым келіп тұр, мына жаққа байланып тұрыпты. Үйге барып соң ойнап бір ящиктің тақтайын былай жонып-жонып, ар жағына бір шегені, мына жағына бір шегені қағып, бір жіңішке сым тауып тартып даңғырлатып соны шертіп отқан көріп қойғанғо. Дәуітбай Қайыпов, Марқабай Жемратов ағаларымызбен үйге барғанда жездеміз бар еді, дутарын әкеліп берді, сынық дутары бар екен, келіп жемлетіп, содан кейін менде күшейіп басылады. Ұстазым Базарбай Надировтың Өзбекстан қарылбасына халыға атышты. Қолына түстім, көк босқылардың сырларын, дауысты қайтып жөнелдірсең, қайтып демді үнемдейсең, арияларды қайтып айтасаң, романс қосқыларды қайтып, неге солардың бәрін үйреніп, бұған кейін Ташкентке оқуға кеттім. Ең бірінші намам бұл Ақымнияз Әуезов сөзіне «Арал, жақсылығым сен мені тастап барасаң» Қалел Әбдіхалықов сөзіне, және бір қызларға деген әзілшіні «Аралас» үшеуін менің басыладым. Мен сонда 27 жасымда едім. Марқабай Жемратов марқұм ағамызбен сілескенде осы қара жүктен келетін едім мен. Кеш болғанда жұмыстан шығып күн батқаннан кейін сөйтіп түніменен таярланып азанда қайтатын едім да. Сонда бір қара, нөпір бойлары, асығы батыр, келін жасылар, 10-12-дей қосықты түстім де мен. Сол қосықлар жаңағы композитордың ішіндегі ішкі дүниесін, іш жүрегінің дүрсілін естіп тұрсаң да, себебі Марқабайға мына дутарда нақсыларын беріп шертіп, сол адамға қалыптасады деген. Соларды үйреніп болғаннан кейін барып менде нама жазу процесі пайда болды. Көбінесе намаларымды дутарға саламын да, кейінен бастаймын нотаға түсіруді де. Жүз ұстанам көбірек намаларым, бірақ көбісі атқарылмайды. Жас композиторларымыздан тілерім со бір «Ох» дегендей бір намалар жазып, халқымызға әнәм етсе, мен жүдә қуанышты болар едім. Ең басты нәрсе «Милли колорит» бірінші орында тұрады. Дүретуші композитор әлбетте бір аспапты шертіп білу керек. Халық саз аспапларынан ең болмаса дутарды шертіп білсе, оның намалары миллилік өзіне өзі пайда бастайды. Сонша нама дөреттім, халқым сүйіп тыңдайтын намалар жаздым деп тоқтап қалып қатырған жоқпын. Соңғы уақытлары көптеген шайырларымыз бар, қыз шайырларымыз, жігіт шайырларымыз бар. Неге солардың текстілерін таңдап алып, бір жаңа-жаңа шығармаларды дөрет қойыппен, Құда қаласа келесі уақытлары нәсіп етсе, қосқышыларымызбен біргелікті халқымызға жеткереміз бе деген үміттімін. Музыка мәдениетін жетілдіруде салмақлы үлес қосқан композитордың дөреткен намалары бүгінгі күнде қош ауаз талант иелері тарапынан атқарылып жатыр. Мәселен, Халила Дәулетназаров сөзіне «Жасылығым сен мені таслап барасаң», «Көзлерің киіктің көзіне мегзес», «Мұхаббатым сен маған келгейсең», «Қарағапақстан», ұлы классик шайыр Бердақ сөзіне «Білгейсіз», «Ізледім дуэті», «Әжіне сөзіне қайдасаң», «Булур», Гүлстан Матякупова сөзіне «Кел жаныма», Гүлнара Нұрлепесова сөзіне «Анажан» қосықларына нама дөретіп, қосық шайдаларына інәм етті. Бұл намалардан тысқары ол фортепиано үшін 6 атамадағы камер шығармаларын да дөретіп, шебер атқарушылығы, жағымлы хауазы менен көплеген ықласпентлерінің кеуілерінен орын алып жатыр. Дөретушілік минет жолындағы табыслар менен бір қатарда ол тәжірибелі оқытушы сыпатында да көплеген жасларды ізіне ертіп, талантын жүзеге шығаруда бейміннет қызмет етті. Ұстазы сілтеген нұрлы жолларда шәкіртлері де халық назеріне түсіп, оннан міннетдар болмақта. Ұстазымыз композитор қосықшы Нұрназар Халдыбеков бақында айтатын болсам, ұстазым мен енді 25 жылдың атрафы болып қалды. Бірге студент уақытымыздан бері бірге істесеміз. Көп таза намалар үстінде істестік. Дауысымызды орнына қоюда ұстаздың бір үлкен минеті бар. Қосықшылық өнеріне араласуында біздің ұстазымыздың үлкен орны бар. Енді ұстаз соңғы уақытлары өзінің үстінде жүде көп істеп атыпты. Тыншымас композитор жазған намалар жүде көп. Мысалға, мен өзімде әзір бір-екі қосықларын жаңадан айтуға таярланып атырмыз.
Мен ұстазымның бүгінгі күнге жеген бір оңға шамала сынамасын атқардым. Ұстазының қосықлары структурасы, құрылысы бойынша ауыр, құрамалы болып келеді. Бірақ со ұстазының қосықлары өзіме ұнайды. Со мен қосықшы сыпатында, атқарушы сыпатында со ұстазымыздың қосықларын атқарып, со халыққа танылдық десек те болады. Соның менен бірге халқымыз ұстазымыз тарапынан дөретілген жаңа шығармаларды сұрап тұрады. Со Нұрназар Қалдыбековтің жақсылығын мен тасылып барасаң қосықларын атқарып берің дейді. Емесе со Нұрназар ағаның намасына жазылған ана дүнияның деген қосық бар еді, соғысты айтып бер деп өтініш қылады. Енді ұстазымыз профессионал композитор сипатында қарақалпақ композиторлық өнерінде орны бар. Өзінің көлемді шығармалары бар. Соның менен бірге ұстаз бүгінгі күнде Көркем өнер һәм мәдениет институтының Нөкіс филиалында аға оқытушы. Соның менен бірге сол жастарға тиянақлы білім беріп отырды. Соның менен бірге ұстазымыз сол дүние композиторларының шығармаларын һәммесін жәмлеп жас атқарушылар үшін бір оқу қолданба ретінде жақсы өзінің дөретпелерін, кітапларын, оқу қолданбаларын істеп отырды. Ілімі мақалалар жазып тұрады ұстазымыз бен тез-тезден со дөретушілік жұмыстар бабында ойласып тұрамыз, бірге істесіп тұрамыз. Ұстазымыздың дөретушілігіне үлкен табыстар тілеймін. Елде де көп шығармалары бар, со шығармаларды қолдан келгенше со халқымызға ұнам етеміз. Музыканың құдіреті сонда, ол жан дүнияңды жартып тұрған ең пак сезімдеріңді нама ырғағына салып, мұңлы кеулерге де мәлхәм бола алады. Біз сөз еткен дөретуші инсан да жүрек дыбысын, сағыныш сезімін, ватан ұшқын, бабалар мирасын ноталарға көшіріп, дөретпелері менен халқымызға рухи сусын ұнамете алды. Бір сөзбенен айтқанда ол халқына болған мұхаббатын бәлен паруаз сөздер, атақ абырой, яки мәртебе менен емес, ал жаратушы ұнам еткен таланты менен дәлелдей алды. Телетамаша көйлер, міне талантлы, қосықшы, мелодист, композитор Қалыбек аға Нұрназаров хаққында тайырланған әжайып сюжетті де сізлер менен біргелікте тамаша етіп алдық. Хәмде музыка сиқырын, сөз сиқырының қай дәрежеде ұлылы екенлігін және бір мәрте аңладық. Хәм біз нәубетті сізлер аңлап отырғаныңыздай Гауһар сөздер рубрикасына бермекшіміз. Рахмат. Ораш олақ, икемсіз, олақ, епсіз. Бізлерде ораш олақ емеспіз, деді Мұрат. Жолмырза Аймұрзаев. Орда. Бірінші мәнісі жасаған жер, топланған орын. Мәкән, орай. Зәһәрлі қастян қара жыланның ордаларын бұзып, уайран етермен. Өтеш Алшынбайұлы. Екінші мәнісі қара үй. Харқалай сақлық үшін атлардан шығарылып туарылған арбалар менен қоршалған Құтлыбек ордасы дөгерегіне зияратшы аламан жинала берді. Кеңесбай Каримов. Ортан қол. Жүдә жақсы, айрықша. Осу. Бірінші мәнісі тырнау, жаралау. Қоллары бүркіттің тырнағындай, бүрген жерін осып баратыр. Карамадин Султанов. Екінші мәнісі – сығу, мұжғылау. Ояз. Бірінші мәнісі – жұпыны, көреніш, жарлы, жұқа. Айтпақшы, үсті оязлау еді. Кейіне тұрайын деп, үйіне кеткен шығар. Өсербай Қожаниязов.
Екінші мәнісі – аз, кем. Біздің флорамыз жүді бай. Дүниеде 570 мың өсімілік түрлері бар болып, солардан республикамызда 4700 түрі өседі екен, Гүлшехра. Соңғы уақытлары біздің ықылым шариатымызға туыры келе туған өсіміліклерді егу мәселесі бойынша тәжірибе жұмыстары алып барылмақта. Анығырақ етіп айтқанда, құрғақшылыққа шыдамлы болған арунда өсімлігі әмде дәрлік қасиетке ие, Қытай құрмасы деп аталатын өсімлік егіліп, не тәжірибе жұмыслары алып барылып жатыр, не бұл ақында инновациялар әмелде рубрикасында толығырақ сөз етпекшіміз. Мархамат. Білім һәм өндіріс, санлы технология әдеуір рауажланған дәуірде жаңаша көзқарас һәм идеялар текарында жаңалықлар жаратылып, бұл халқымыздың тұрмыс дәрежесін арттыруға қызмет етпекте. Анығырақ етіп айтқанда, ауыл қожалығында құрғақшылыққа шыдамлы, мол өнім алу ымкәниятын беретін жаңа өсімлік сортларын бейімлестіріп, оларды көбейту үстінде ілімі тәжірибе жұмыслары алып барылмақта. Өзбекстан Республикасы экология, қоршаған орталықты қорғау һәм ықылым өзгеруі министрлігі жанындағы арал бойы халықаралық инновация орайының егісілік майдаларында құрғақшылыққа шыдамлы түрлі өсімліклер егіліп, тәжірибе жұмыслары алып барылмақта. Мәселен, Қытай құрмасы деп аталатын бұл өсімлік орайлық Азия һәм Кавказ халық медициналарында дәрілік қасиетлеріменен әдеуір ажыралып тұрады. Оның құрамында көп мұғдарда рутин элементі бар болып, гипертонияға, яғни жоғары қан басымына ұшыраған науқаслар үшін оғада пайдалы екенлігі дәлелленген. Текарнан ұнсанның қан тамырларын кеңейтіп, оның эластиклігін арттыру арқалы денсаулығында бекемлейді. Қытай құрмасының мейуелері өзіне тән қош иісі һәм мазалы дәміменен азықлық өнім ретінде де пайдаланылады. Арал бойы халықаралық инновациялық орайымыздың екі тәжірибе учаскесі есепланады. Мойнақ тәжірибе учаскесі һәм де сол Нүкіс районындағы Саманбай тәжірибе учаскесі. Екі тәжірибе учаскемізде Үйсәйіт халықара істесу бірге шөлкөмімен жойбар бастағанбыз. Жойбардың ішінде міне әртүрлі өсімдіктерді егу, сол интродукция қылу, сол таулы шариатта өсімдік өсімдіктерді сол Қарапас өсімдігінде интродукция қылу мақсат етіп алынған. Бұлардың ішінде сол халық қожалығында пайдаланып, һәм де сол азық қауіпсіздігін бекемдеу мақсатында бір қанша ішінде жойбаларды мақсат етіп белгіленген. Сол мақсаттан келіп шыққан алда Нүкіс район тәжірибе учаскесінде һәм де Мойнақ тәжірибе учаскесінде да 1 гектар жерге шамасы 100-100 дейді. Қытай Халық Республикасында сол көп егілетұғын, сол жерден алып келген өсімдіктер міне бүгінгі күнде егіп көрмектеміз. Әлбетте бұл жердің сол Өзбекстан Республикасы шариатында да таулы жағдайларда, таулы аймақтарда егіледі, һәм де мейуе алынады. Бұл мейуелері жүді сырты қатты қалың болып, сол жиде, шарық жидесі дейді біздердің өзіміздің жиде. Бойлары сол 5-7 метр, бірақ енді морфологиялық сыртқы көрінісінен парк қылады. Морфологиялық сыртқы көрінісінде мысалы жидеміздің жапырақтарында сәл көкшілдеу болса, бұларда міне жасыл реңде болады. Һәм де бұда тікелілері жиде бір өткір тікелілер болып есепланады. Морфология жақтан парк қылады. Һәм де пақалында да парк болады. Сол бойлары бірақ ұқсас болады. 5-7 метр атрафында болып, 6 метр кронада өседі. Өзі вегетация дәуірінде таулы жерлерді өзі табиғи ықылым шариатынан суды алатын болса, сол біздер соны республикамызда сынап көрмектеміз. Бұл жерде шорға қандай болады, бұл жылы бірінші мәрте егілуі, міне 3 жыл 4 жыл дауамында бұның фенологиясын алып барып, бойы нешеме жылына қанша өседі, неше жылда мейуелейді, сол әртүрлі фенологиялық бақылауды алып барғаннан кейін ілмейіне жақтан ұсыныс беріп, сол келешекте сол республикамызға болады я болмайды деген сондай ұсыныстарды береміз. Сондай-ақ, бұл орайдың тәжірибе майдаларында тез өсуші арунда, яғни көп жылдық гигант қамыс өсімлігі де сынақтан өткерілмекте. Текарынан бойы күніне 10 сантиметрге шекем өседі. Дүниедегі ең тез өсуші өсімліклер қатарынан орын алған. Оннан шаруа малларына азықлық өнім сыпатында. Сондай-ақ,
көрмекте со 2019 жылдан бери тажрибеси барда ийг көрмектебиз. Европа мамлекеттеринде көбөйө келеди. Мына Венгрия мамлекетинде да со бирге алар менен сүйлөшкөнбүз, Zoom аркылуу. Оларда жүдө аннары арында Donix инвитро жолунда со клеткадан көбөйтүп көп мамлекеттерге, консул мамлекеттерине экспорт кылып аткан кубас болуубуз мүмкүн. Мына бул өсүмдүктө албетте мына сууга орточо талапчан болуп саналады. Мына бойлору со жылына бир жылда биздин шаратта мына көрүп атырбыз. 3-4 метрге чейин өскөн көрүнүз мүмкүн болады. Бийлиги өскөн өсүмдүк саналады. Мына албетте тамыр жылда үстүн катламы ооруп алынады. Кийинки со кыслагандан кийин бул албетте со көплүү паша чыгарып, көплүү пашалап тамыр бекемдешип бара береди. Жылдан жылга бул өсүмдүккө мына азыр көп жерде сынау максатында колдонуп атырбыз. Атап айтатын болсок, мына Аралдыда колдонуп атыр азыр күндө. Мына бул өсүмдүктү биздер со 5 жылдан бери сынап көрмөктөбүз. Узга кандай чыдам болот? Түздө албетте онша калемей деген себеби мына өсүү түздө өсүүгө жүдө кысылып, бойлор кичкентэй болуп калуун күзөтпөктөбүз. Буну болгон мына жакшы со өзүбүздүн республикада тарган алибал отлак топурак болсо, жүдө максатка мавук болот. Себеби өсүү сол кезде бойлору жакшы өсүп, пашалап, жакшы ровжанын көрүүбүзгө болот. Бул жакшы тарапты буну өсүмдүктүн мына азыр күндө мына со ауыл жагында мына бизде помидор, кияр егетин болсок, тамарка жерлерде, кыйтак жерлерде буну со пахалынан жүдө катты бекем болады. Бунун пахалын со када сыпатында со устап турушу, соек сыпатында пайдаланса жүдө максатка мавук болот. Анда бүгүнкү күндө буларды мебель санатында, интерьер дизайн дейди, ландшафт дизайн дейди, со үйлөрдө жүдө бир дизайн сыпатында пайдаланса, мисалы жанда ар түрлүү көрүнүштөрдү берсе, бул жүдө максатка мавукулуу жана да бундан сувенир соксо да жүдө бир максатка мавукулуу агач бак өсүмдүк саналат. Маалымат орнунда сону айтып кетүү орлу болот. Арал теңизинин курган ултанындагы 600 000 гектарлык майданга биринчи ирет бул өсүмдүк эгилип сынаудан өткөрүлмөктө. Кургакшылыкка чыдамдуу болгон өсүмдүк ауыр шараятта да 4 метрге чейин өсө алатыны далилденген. Демек, Арал теңизинен көтөрүлөтүн дуздуу самалдарды иркөөдө де колдонулуп отурган бул жаңа жойбар өз нәтижесин берип, экологиябыздын жаксылануна да кызмет этсе, тажип эмес. Мына Гүлчехра көрсөтүүбүздү тамаша этип отурган замандаштарыбыз айне пайтта дастархан атрафында шаңарак агзалары менен жыйналып, жакшы саубет куруп, элибиздин тынчылыгына, токшулугуна шүкүрлүк айтып отурган болсо ажип эмес. Акыйкатында да биз токшулук заманда, дарханчылык заманда жасап атырбыз. Харекет этсек, кыймылдасак, бул өзүбүздүн ырскын эсебибиздин бүтүрлүгүнө кызмет этеди. Арамызда сондай инсанлар бар. Олар хадал минети менен шаңарагын тербетип, көпке үлгү болуп отур. Ягъни пайтактыбыздагы Боз Ауыл Макан Бухаралар жыйынында жасаушы Нурани уста агабыз хакында эстеп, онун бир минет сүйүкчүлүгү хакында сюжет даярлаганбыз. Демек тамаша көйлөрдүн назарына усунабыз, һәм де ушундай агаларыбыздан көпчүлүк өрнөк алады деген үмүттөбүз. Ала халкыбызда сонун ичинде биздер Эрембай агабызга сенебиз. Колу берекетли болгондон кийин Эрембай агабызга салдырабыз. Азыр 20 жылдай болду. Тандырыбыз күнөргөн актында биздер Эрембай агага мүрөжөт этебиз. Агабыз дароо келип салып берет. Ең ұлы кәсіптердің біреуі со пірлесте бұл бір жағынан со халыққа қызмет етеміз. Ең машақатлы да бар, майда жұмыс арнаулы кепшілермен саламыз. Кепшілер салғанда нанды жақсы шығарады да бір жағынан. Бір қыздырып алса бір мың шөрекке дейін бір шығарады бір қызуда. Бүйт башыларға енді күнде жауап тұрғанларға бір 10 жыл қызмет етеді. Нан жабатыларға 90-лық қылып саламыз. Үлкенде қыл десе 1.5 қыламыз, 1 метр қыламыз. Тез бітергеніміз енді бір 12-13 сағатта бітеді. Бар жерлерінде шамутный глина деген болады, соңымен істейміз. Енді таппаған жерлерінде жаңағыдай саз топырақ қалдырамыз. Қамкепшінің езгілерін езіп, соны алай соқ. Соңымен өреміз. Тандырдың қалыңдығын бір 17-20 сантиметрге дейін апарамыз. Қалың болса
Нанам жақшыға тез жақсы қызатта тандырлар. Мен 32 жылдан берісі тандырдық кәсіп қыл салып отырман. Бұл бауаларының кәсібі болды бұрыннан. Құрылыс техникум бүткеріп, құрылысшымын. Құрылыс жұмысларында да істедік. На тандырды салуыма себепші болған өзімнің анам. Ол айтты маған, балам деді, сен тандыр сал деді. Мен айттым, апа, бұл тандыр деген пірлескі, бұны салуам қиылау олар дедім де. Яқ деді бұл. Сөйтіп басылып жібердім, тас кепшілерден алып, соларды балта шөккіш, мынандай шарлайтын тасларыммен шарлап, жұмысы басадым. Бірінші тандырым үйге салғаным, өзімнің анама ұнатты. Қазір бір онлаған шақыртым бар. Өзімнің балларымам, ақтықларымам салып атыр тандыр. Кәсіміз бен мақтанамыз, мына бүйтпашылар тандырларын кеуілдейді еді салғаннан кейін рахметлерін айтады. Бір жасыл көлдер болса патияларын беріп, соған біз... Адамларды жұмыспенен бәнт еткеніне қонышлыман. Соның арқасында көпшілік адамлар жұмыспенен бәнт болып атырды, әйтеуір қожалығына қарап атырды, қожалығын тербетіп атырды. Соның ішінде біздер анысы қожалығымызды осы тандырдың арқасында келін түсіріп, жай салып, үлкен шаңарақ болдық. Өзім Қожелден 77-ші жылы келін болып түстім шаңарағымызға. Сонан кейін күйім қол уақытылары автомашина басқаратын еді. Кейіннен ауырып қалды, науқаслыққа шатылды. Сонан кейін қайненем ата-бабаның кәсібі тандыршылық еді. Соның жолын тұтсаң, балам тауыр боп кетерсең деді. Соның менен тандыр салып басылады. Әуелгі тандырлары ұқсамады, нетпеді. Соңынан үйренісіп кетті тандырға. Кене жақсы салатын болып кетті, қоңсыларға салды, оннан қалаға салды. Кене әме танып-танып, әме нан жаудыратын өкістің ішіндегі іспілерменлер. Іспілерменлерге тандыр салып кегенде қуан аман. Тандыр салуан аңсат емес, ішінде 12-14 сағат уақыт отырады. Сонда да баяғы қолының ауырғалары, аяғының ауырғалары кетіп басылады. Әзір жақсы, соның арқасында қожалық тербетіп отырып біз. Балаларыма жұмысшы, келдеріме жұмысшы, оқыттық барлығын. Ақылықларыма енді ата кәсібін қуып, әммесі со тандыр салыман демейді, бірақ ішінде бар тандыр салатын қызығушылары. Атасының ізіне еріп жүреді үйренемен деп. Соған қуанаман жұмыспенен бәнт болғаларына. Ата-бабадан ақыл бар ғой, жауменен шөп көгереді, алғыспен ел көгереді деген. Сондай со алғысларды алғанның себебінен со аурулары кетіп, осындай дәрежелерге жеткен шығармыз деп. Өзім ойлаймын да, со әмеге еріншектілікті қойып, мына көп қимылдаса әйтеуір денсаулығын береді екен. Болмаса төсекке нетіп қалып еді, миқланып қағандай төсекте жатып қалып еді. Жақсы болды енді, әйтеуір бір күн жұмыс істемесе тұра алмайды. Халыққа қызмет етіп жүреді, біреуден ілгері біреуден кейін дегенде. Демек, біз көрсетуіміз дауым етеді. Әлбетте, көп салы телетамаша көрерміздің хабары бар. Ассаламу алейкум, қаралып астан көрсетуінде. Ерте таңнан мейман мұрат етеміз. Біздің меймандарымыз да бүгін студиямызға жетіп келді. Оларменен таныстырып өтсем. Республикалық көп тармақлы медицина орайы невропатолог шипакері Гүлбахар Қошқарова һәм психолог Замира Шерімбетоваларды бүгін студиямызға мұрат еткенбіз. Студиямызда сіздерді көріп тұрғанымыздан қуаныштымыз. Қош келіпсіздер. Қош келіпсіз, құрметті меймандар. Міне, соңғы уақытлары адамдар арасында көбірек бақыланатын ұмытшақтық хақында біз бүгін сіздерменен сөйлеспекшіміз. Негізінде ұмытшақтықты сол келтіріп шығаратын тикарғы факторлар нелер? Мәселен, мен өзімде де көбірек бақыланады. Үйден сол көшеге шыққан пайтларымда, сол үйде сол газ плиталарын өшірдім бе екен? Светті өшірдім бе? Тоқты өшірдім бе деп және ізіме айланаман. Бұл негізі ұмытшақтық, бұл кеселдік пе, яғни үйреншікті әдет түсі ме екен? Енді дұрыс айтқаныңыз. Енді бұл жерде ұмытшақтықты бірінші неден басылайық десек, бір аз-маз қысқа түсінік беріп өтсем. Енді есілеу қабілеті бұл біздердің бас мидегі нерв клеткалардың информацияны сақтап қалуы. Әм есілеу қабілеті бұл
қысқа мүдетлі болуы мүмкін, ұзақ мүдетлі болуы мүмкін. Қысқа мүдетлі дегенімізде бұл бірнеше минуттан бір сағатқа дейін информацияны сақлап қалуы. Ұзақ мүдетлі дегенімізде бұл информацияны бір сағаттан көп жылларға дейін сақлап қалуы. Енді ұмытшақлыққа көп себептер болуы мүмкін. Бүйерде біріншіден айтып өтпекшімен адамлардың стресс қалатына түсіп қалуы, депрессияға түсіп қалуы. Одан кейін көп адамлар қазір әдет етіп кеткен кеш ұйқылау. Кеш ұйқылауда адамларда ұмытшақлықты шақырады. Мысалға, бізде көпшілігіміз білеміз, организмде мелатонин гормоны ажыралып шығады. Бұл сағат кешкі 9:30 олардан ажыралып басласа, таңғы 3:30-4-ке дейін ажыралады. Енді мелатонин гормонымыз бұл организмде қандайдыр бір насазылықлар болса, соны оңлау гормоны деп айтылады. Соны үшін адамларымыз ерте жатуды әдетлену керек. Ерте жатып, ерте тұрса, сонда организм һәм тікленеді, һәм ұмытшақлық болмайды. Одан кейін зиянлы әдетлер. Мысалға, алкоголь ішімдіктерін ішеді, азыр көплері энергетик ішімдіктерін ішеді. Енді оларым ұмытшақлыққа алып келеді. Одан кейін сигарет шегу. Бұл зиянлы әдетлер, мысалға, нерв клеткаларымыздың набыт болуына алып келуі мүмкін. Одан кейін енді осы жерде тағы айтып өтпекшімін, көп жасыларымыз телефонда отырады. Сол телефонда міне кеш жатуға алып келетұғын, мына ойынларға кіріп кетіп, кеш жатады. Енді ұмытшақлығым жасқа да байланысылы болуы мүмкін, үлкен жастағы адамларда да ұмытшақлық келіп шығады. Енді ұмытшақлықтың тағы бір себептері бар, басқа дегеніміз, бұл көп кеселіклерім ұмытшақлыққа алып келуі мүмкін. Енді бүйірде кемқалық, организмде микроэлементлер жетіспеушілігі, йод мәселен жетпесе, бұлан ұмытшақлыққа алып келеді. Кальций, магний жетіспеушілік дегенлеріміз. Одан кейін басқа да кеселіктер дегенімізде бас мидың өсімте кеселіктері болады, онкология кеселіктері. Сон инсульт кеселіктері алып келуі мүмкін, қант, диабет кеселіктері. Одан кейін бас ми жарақаттары, ақыбетлерінде де ұмытшақлық пайда болады. Одан кейін тағы мына эндокринологический кеселіктерінде қалқансыман безімізде функциялар бұзылуы, гипотиреоз деп айтылады көбінше. Енді бұның бірінші, екінші стадияларында тоқтап өтсек, көплері мына неврологияға келіп қалады. Бүйерде сол ұмытшақ болып қалдым деп, сол уақытында жақсы тексеріп неғылғанымызда эндокрин кеселіктерде анықталады да, гипотиреоздың себебінен келіп шығуы мүмкін. Және де енді айтсақ, көп кеселіктеріміз бар. Енді міне Гүлбахар, жаңа өзіңіз сөйлегеніңізде оны айтып өттіңіз, жасқа байланысты да болуы мүмкін деп. Ұмытшақлық неше жастан басталуы мүмкін? Енді бүйерде ұмытшақлықты жасқа байланысты деп айта алмаймын, себебі жаңағыдай айтқанымызда көп жасларымыздың өздерінің дұрыс емес режимларына байланысты. Бүйерде де көп жасларымызда, мысалға, айтып өткенімізде проблемалар көп дейміз. Мысалға, машқалалар көп. Көп нәрселерді ойлап жүреді, бір затты ойламайды. Соның үшін ұмытшақлық соданам келіп шығуы мүмкін. Ой пікірлерін жиналмау, мысалға, басқа затларға ауынып жүру, содан кейін ұмытшақлық келіп шығады. Енді жасына қарағанда, бүйерде уже 40 жастан басылап, ұмытшақлық пайда болады. Соның үшін мен мәслихат беруім керек, бүйерде ерте осындай ұмытшақлық пайда болған уақытларында керекті қанегелерге, мысалға невропатологтарға барып, ұшырасып, тексеріліп тұруын мәслихат беремін. Міне, Замира, сізбен де сөйлесуімізді давам еттірсек, хақиқатында да міне жаңа Шпакер өзі айтып өтті, сол ұмытшақлықты келтіріп шығарушы тек арғы факторлар. Психолог сипатында сіз не айта аласыз? Мәселен, адамдағы әр қандай сол психологиялық жағдайлар бұл ұмытшақлықты да келтіріп шығаруы мүмкін бе? Әлбетте, дұрыс айтасыз, Гүлшахра. Жаңа Шпакеріміз айтып өткеніндей, бұл тикарын есте сақлауды психологиялық жақтан алып қарайтын болсақ, ұмытшақлық неге байланысы мүмкін? Тикарын психологиялық факторларға біз айтамыз, бірінші психикалық жағдайлар дейміз. Тикарынан бұл білу процесслері, яғни психикалық процесс есепланады, есте сақлаудың өзі. Жаңа Гүлшахра айтып өткендей, мысалы біз үйден шыққан уақытта үйді ілдім бе, екі болмаса газды өшірдім бе, токты өшірдім бе, қараң, бұл жерде тек қана есте сақлау процесі емес, бұл жерде басқа қосымша процесслер ахметке ие болады. Бұл жерде мысалы үшін қиялымыз, мысалы үйден шығатын уақытта қиялымыз неде?
мысалы үшін жұмысқа баратып, жұмыстағы нәрселерді қиялымызда ойлап тұрамыз. Сол уақытта біз үйді ілеміз, күндегі автомат тәрізде механикалық есімізде сақлап қалынады ол үйді ілу, токты өшіру, газды өшіру. Соны біз сондай болса да, біз үйден шығып баратырған уақытымызда соны істедік пе? Жұмысқа барғаннан кейін газды өшірдік пе деген қиялымызда пайда болады. Демек, бұл жерде енді дауам ететін болсақ, және процесс есте сақлауға жаңа қиял тәсір етеді дедік, қиялдан кейін дұққат. Біз дұққат ітібарлы болмауымыздың нәтижесінде. Мәселен, дұққатымызды көбірек неге қаратамыз? Жаңа шпакеріміз айтып өткенде, бүгінгі күнде көпшілік, әттегі жаслар дейміз, жас үлкелер дейміз, көпшілік социал тармақларменен бәнд қалады. Яки қол телефонлары арқалы социал тармақтағы керекле емес информацияларды неге жүклеуге әрекет етеміз. Енді біз бұл, мысалы үшін, компьютердің процесін біз бірден тазалау арқалы жоқ ету мүмкін. Дұрыс. Сол компьютердің мендегі керек-керек емес информацияларды. Енді біз меміз, инсан мендегі керек-керек емес информацияларды тазалау қиын. Қалай тазалаймыз? Сол сияқты біз әр бір нәрседе біз үйренбекші болған, яки болмаса өзімізге керекті болған мағлұматларды дұққат ітібарлығыменен қиялымызды бір жерге жәмлеу арқалы есте сақлауды есте сақлау ітібар қарату керек. Енді есте сақлауды біз айтамыз, жаңа жоғарыда шпакеріміз айтып өткендей, жасқа байланысты ма? Бүгінгі күнде бір табиғи жағдайға айланып қалған, кеше қандай ауқат жедің деп сұра, менен ұмытып қалдым. Яки болмаса туған күні, апуай, яки болмаса анасының туған күні, яки әкесінің туған күні, яки болмаса анасының телефон номері, әкесінің телефон номерлерінде сұраса, қандай да бір адамдағы бір өзіндегі кемшілікті сыртқы факторларға аударады да. Мәселен, яки болмаса өзіндегі жас өзгешелігім дейді, менің жасым біразға барды ма деп өзіне өзі бір ұмытшақ болып баратырпан деп өзіне өзі информация береді. Неге информация береді? Сіңдіреміз неге? Демек, біз өзімізді өзіміз соған итермелейміз. Ұмытшақылыққа да. Соның үшін енді бұл ұсы барыста біз адамларда жаңағы жас өзгешелігі деген уақытта 70 жасқа шекем есте сақлауды, яғни ұмытшақлықтың алдын алу мүмкін екен. 70 жастан кейін бұл себебі психологияда һәр бір жас дәуірі болады. 70 жастан кейін біз арлық дәуірі дейміз. Яғни геронтопсихология. Демек, сол 70 жастан кейінгі есте сақлауы, ұмытшақлығы, демек, табиғи жағдай деп атауымызға болады. Ал енді 70 жастың бер жағында біз табиғи жағдай емес ол. Ол қандай да бір сыртқы факторларға өзіміздегі жаңағы керек-керек емес информациялар мен миымызды толтырудың ақыреті. Енді Замира, міне көп тамаша көрермізден міне психологты көрсетуге мұрат еткен екен, қайткенде біздер сол ұмытшақлықтың алдын аламыз, есте сақлау қабілетін қайткенде рауажландырамыз деп сізден бір жақсы бір шынығуларды күтіп отырған шығар. Міне сондай шынығулар хақында айтып кетсеңіз тамаша көрермізге. Және қосымша Гүлшехра енді жақсы теманы қозғады психологымыз. Компьютерде мәселен миында толып қалған болса, өшіріп тастау мүмкіндігіне ие емес, лекін инсандағы информацияларды өшіру қиын дедіңіз. Енді әзір мәселені көрсек, Европа мемлекеттерінде сол кішкене әзір 7 жастан 70 жасқа шеген деп айтып атып, сол сәл өзгеріс сезген балаларына да психологқа сұрасуың керек, психологқа баруың керек дейді. А бізде қаншалы дәрежеде бүгінгі күнде психологтардың ұшырасып атырыпты ол жағдай? Балалар, әттегі 70 жасқа шыққан инсан баруы керек. Хақиқаттан дұрыс айтасыз, бүгінгі күнде басқа сырт ел мемлекеттерін алып қарайтын болса, хақиқатында да өзінің перзентлеріне ітібарсыз емес. Кішкене уақытынан бастап олардың әттегі апуайы, мысалы үшін, есте сақлауы болсын, психикалық процесі, яки апуай психикалық жағдайы, яки мысалы индивидуал психологиялық өзгешеліктерде қандай да бір кемшіліктерді бақылап қалса, демек, бірден өзінің психологияның қанегелеріне апарады. Демек, психология деген ұқта, не психолог дейміз. Психологында бірнеше тараулар болады. Яғни өзінің сол психолог қанегеге маслахатке бару арқалы, мұражет ету арқалы алдын алу мүмкін. Енді біз айтамыз, күнделікті тұрмыста сол есте сақлау қабілетімізді қалай рауажандыруға болады. Міне, қазір мен бір шынығуды айтып өтсем, осы шынығуды біз күнделікті тұрмысымызда қолдану арқалы біз есте сақлауымызды рауажандырамыз мүмкін. Қалай? Мысалы, біз
айтамыз, азанғы, азанда ер, таңда ерте тұрамыз. Бірақ біз айтамыз, көпшілікке айтамыз, азанғы дене шынығы бір пайдалы, инсан организм үшін пайдалы дейміз, бірақ біз әмел етпейміз. Енді осы таңғы шынығуды ісілеп болғаннан кейін, 10-15 минут уақыт өткеннен кейін өзінің қолайлы, үйдің ішінде қолайлы бір мүйешке барып, я отырған халда, яки жатқан халда өзінің қалеуімен төмендегі шынығуларды орыласа мақсатқа муафық болады. Бірінші, мысалы, 100-ден бірге шеккен теріс қарай санау. Мысалы үшін 199-98 сол тақыл етті. Екіншіден, алфавитте неше әріп бар? Мысалы үшін сол алфавиттегі әріплердің, мысалы үшін бірінші А, Б, В дейміз, я? Сол әрбір әріпке бір сөз ойлап тауып, санлар қатарымен айту. Мысалы үшін А, алма, Б, бала, В, вагон. Сол тақылет дауам ету керек. Егер де қайсы бір әріпке келген уақытта ұмытып қаладыңыз ба, 30 секунд ішінде кейінгі әріпті дауам етіп кету керек. Енді үшінші, ер баланың 20 атын сол санлар қатарыменен айту керек. Мысалы үшін бірінші Рүстем, екінші Байрам, үшінші Дастан. Тап сол сияқты 20 ер баланың аты. Төртіншісі енді тап ұсы шынығуды қызлардың атыменен. Мысалы үшін бірінші Гүлшіхра, екінші Гүлбахар, үшіншісі Алмагүл, сол тақыл етті. Енді бесіншісі, алфавиттегі бір әріпті таңлап аламыз. Мысалы үшін, Б әрібін таңлау керек. Мысалы, әркім әрқилы әріп таңлайды. Мысалы үшін, Б әрібін таңлап алып, мысалы үшін, бір бала, екі бие, үш, мысалы үшін, не дейміз, не деуге болады, мысалы үшін, берекет. Сол сияқты бір әріп бойынша 20 сөз айту керек. Енді алтыншы, әр бір сол, мысалы, жаңа жоқарыда айтып өткен бірден 20-ға шекем дедім, бірден 20-ға шекем ауқаттың атларын айту. Онда да жаңа санлар қатарымен, мысалы үшін біріншісі жүйір көртіп, екіншісі бидай көртіп, үшіншісі қуырдақ, төртіншісі палау, сол сияқты 20-ға шекем. Жетіншісі көзімізді жұмған халда бірден 20-ға шекем санау арқылы. Негізінде әпай нәрселерменен, әпай шынығуларменен де сол есте сақлау қабілетін арттырсақ болады. Әлбетте Гүлшіқыра, әпай шынығулар бұл шынығуды күнделікті, мысалы үшін біз пайдалансақ, қолдансақ әдетке айланады. Жүрді жақсы, міне халқымыз үшін жақсы бір мағлұматларды жеткердіңіз, бұған әмел етіп сол ұмытшақлықтың алдын алады деген үміттеміз. Енді Шпакер сыпатында халқымызға қандай өнімдерді жеу арқылы есте сақлау қабілетін рауажландыру мүмкін? Бұл хақында қысқаша мағлұмат беріп өтсеңіз. Енді жаңа жоғарыда айтып өткеніміздей, бұл жерде мысалға йод жетіспеушіліктерін айтып өттік. Енді йод қайсы не палзыларда болады десек, енді мысалға мына деңіз палзылары дейміз, морская капуста деген. Соларды жеп тұру керек адамлар, одан кейін балық өнімлерін жеу керек болады. Одан кейін белок составында бар деп айтамыз. Майеклерді жеу керек болады. Одан кейін міне азыр ғоза деп айтамыз. Ғозаларда ғозаны жесе мына ұмытшақлықтың алдын алады. Кішміш, бал өнімлері және де көп миуе палзыларын жеу керек болады. Осы нелерді жесе ұмытшақлықтың алдын аламыз. Себебі сол нелердің ішінде көп микроэлементтер болады. Демек азық ауқатлық өнімдердің де тәсірі бар екен да. Енді көп салалы телетамаша көрермізге де және бір мәртебе естетіп өтеміз. Қанекелеріміздің мәслихатіне әмел етіп, ерте ұйықтап, ерте тұруға қарекет етіңдейміз. Құрметті меймандар, сіздерге сол ерте таңнан көрсетуімізде келіп, халқымызға бейбаға мәслихатларыңызды жеткергеніңіз үшін миннетдарлық білдіремін. Жұмыстарыңызға табыстар болсын дейміз. Және де студиямызда күтіп қаламыз сіздерді. Әзіз телетамаша көрер, бізге ажыратылған уақытта өз жұмағына жетпекте және де эфир қал көріскенше сау саламат болың деп қаламыз. Жақылларыңызды әмеше асырап абайлаң дейміз. Сау саламат болың. Аман болың.